Шыңғыс қаған туған жер қайда? Шыңғыс хан Теміршің аталған кезде өмір сүрген Бұрқан тауы қазіргі Моңғолия аталатын мемлекеттің жерінде жоқ. Олар Хантай деген тауын Бұрқан болу керек деп болжайды. Ал болжауды бекітетін дәлелдері жоқ. Алайда Бұрқан аталатын Қарағайлы тау Жаркент қаласының солтүстік желкесінде бар екенін мен бала кезімнен білем. Бірақ оның Шыңғыс ханға қатысы барын мен бертінге дейін білгем жоқ. Солай аталатын тау толып жатқан шығар деп жүре беріппін. Тек Тілеубердінің Қытай тілінен аударған Шыңғыс ханның құзауырын оқып отырып, Теміршіңнің Бұрқаннан қашып барып Түрген тауындағы тоғайға тығылғанын білгенде орнымнан ұшып түрегелдім. Өйткені Бұрқан мен Түргеннің арасы 1,5-2 шақырымдай ғана жер екені. Демек Шыңғыс ханның осы Бұрқанда туып өскені маған бірден елестеді. 8 ғасыр бойы аты өзгермеген жерді енді ешкім өзгерте алмайтын бірден түсіндім. Бір сөздің артын бір сөз түртеді деген рас. Тілеубердінің аудармасына қарап отырсам, маған таныс жер суаттар тым көп болып шықты және бәрі де қол жазбада жазылған жер ыңғайына дәлме-дәл келеді. Оның ішінде тіпті мүлдем дау тұрмайтын да бар. Мәселен, Зерен Қапшағайдың Алматы түбіндегі Қапшағай екеніне қалай дауласарсың? Дауласайын десең, сол арадан ашуланып қайтқан жамаққа жол жөнекей 70-ке тарта жанысты қырып кетеді. Жан сөтеген батырдың осы күнгі шеңгелді маңайында ірім бұтағымен өмір сүргенін, сол араға жерленгенін ежелден білем ғой. Бір-бірімен қиысып тұрған тарихты қалай мойындамассың? Тілеуберді аудармасында Шыңғыс ханның сөгеті деген жерде аң аулап жүргені айтылады. Ол сөгетінің іргесіне мен ауылыма бара жатып, келе жатып жылына әлденеше рет өтем ғой. Жамұқа мен Шыңғыс хан екінші рет күйтен деген жерде соғысады. Үлкен ағаш пен Қызылеспе ауылының желке тұсында Китің аталатын аңғар бар. Екі таудың ортасындағы ұзын жазық. Шындап келгенде күйтенді Қытай тілінен Китің деп те аударуға болатын көрінеді. Бірақ мен Китің деп отырған осы Китің екеніне иландырған жағдай мынау. Шыңғыс ханға көмекке келген Керей ханы оңған Отқия арқылы күйтенге келсе, Шыңғыс хан көрінлік деген жерден шығады. Отқия деп отырған осы күнгі Қызылқия аталса, көрінлік деп отырғаны бар көрінеу болып шығады. Оған да күмәнданайын десем, Отқия Қызылқияның Китіңге қарай асып түсетін бір сайы Керей сай деп аталады. Ал керейлер біздің жақта жоқ. Демек сөз жоқ. Керей ханы оңған осы сайға қосын тіккен. Бәрі бір-біріне сай келеді. Оны біле тұрып, пікірімді ортаға салмасам нағыз ұятсыз мен болмайын ба? Шыңғыс хан екі бөлек таудың маңында Телген Бөлтақ, Шұбар, Арал төбе деген жерде туыпты. Желменің әкесі Шыңғыс ханға, сен өнем мұранның Телген Бөлтақ жерінде туғанда саған бұлғын жөргек беріп едім дейді. Құпия шежіренің құпиясы Алматы 2010 жылы 486 бет. Тілеубердінің аудармасы. Мен осы өңірде туып өскендіктен бір-біріне телінгендей қос қотырқай тауының іргесінде Шұбар, Арал төбе деген жерлердің де бар екенін жақсы білем. Олар Орбұлақтан 7-8 шақырым ғана жерде. Жамұқамен бірге Шұбар деген жерде 1,5 жылдай үй ішімен қонақтаған Шыңғыс хан бөртінің ақылымен оның қасынан бір түнде көшіп кетіп көрінлік деген жерге барып қоныстанады. Бір түннің ішінде Моңғолиядағы Хантай тауына әрине ол көшіп бара алмайды, ал Арал төбе маңындағы Шұбардан 15-20 шақырым жердегі бар көрінеуге көшіп бара алатыны күмәнсіз. Бұл күнде өзгеге күмәнденсе де Мұқалидың жалайыр екеніне ешкім күмән келтірмейді. Сол Мұқали және Қайшылы деген жалайыр саған қосыламыз деп Шыңғыс ханды көрінділікке іздеп келеді. Ал жалайырлардың сол Шыңғыс хан заманында отырған жерінде әлі күнге дейін отырғаны Рәшид ад-Дин анық-қанық жазады. Және Мұқали жалайыр екені рас болса, онда діні бөлек, тілі бөлек Шыңғыс ханды қай жөнмен іздеп келеді? Шыңғыс хан әуелі өз тайпасының ханы болып Көкнор деген жерде сайланады. Осы күні Жасыл көл деп аталатын жерді мен сол ара деп санаймын. Өйткені ол жазылған жағдайға сай келеді. Айналасы таумен қоршалған, тек оңтүстік жағы ғана атпен келуге болатын жер. Бичуриннің соңғы төрт ханның тарихы деген еңбегі бар. Сонда Шыңғыс ханның арғы аталарын жалайырлардың қалай қырғаны баяндалады. Себеп біреу ғана. Алан Қуаның күйеусіз туған
яғни нұрдан жаралған үш баласының ұрпағы өзге жалайырлардан асып барады. Содан жалғыз қайду деген нағашы қолында болған бір ғана бала аман қалып, қалғанын жалайырлар қырып тастайды. Кейін жалайырдың ақсақалдары балаларды қырып тастаған жалайырларды жазғырып, оларды қайдуға бір жола бағынышты қылып береді. Сол қайду қарақол деген жерді жайлады деп жазады Бичурин.